Полиция көлігін алыстан көргенен ақ камаз жүргізушілері табандарын жылтыратты. Соған қарағанда бұл карьерден топырақтасу заңсыз екендігін білетін сияқты. Алайда қолға түскендер заңға қайшы әрекеттерін тоқтатпаудың себебін бұлай деп түсіндірді. Сот шықтан сот. Қандай сот? Әкімшілікке. Тыйым салынған жерден топырақ ұрлаумен айналысатын жұмыскерлердің айтуынша, бұл карьерде қазба жұмыстары бір емес, бірнеше жыл бұрын басталған. Алайда табиғатты қорғау тек Қаратау ауданы әкімдігінің құрылғанынан кейін ғана қолға алынған. 5 жылдан көп қазылып атыр. Біздің Қаратау ашылғанымызға бір жыл болмады әлі. Көктемде өзіміз ашылдық. Содан жұмыстарымызды өзіміз бастадық. Оның алдында хабарым жоқ. 5 жыл бойы дәл осы карьерден топырақ тасып күн көріп келе жатқандардың бірі экскаватор жүргізушісі Пален Мухан. Жас жігіттің бұл жұмыстарды жүргізуге рұқсат түгілі құжаттары да жоқ екен. Осы жерде экскаватор жүргізушісі болам. Құжаттарыңыз бар ма экскаваторға? Бар, бірақ үйде. Үйде? Өзімізден алып жүрмейміз шаңның арасына. Енді құжатсыз әрі заңсыз жұмыс жүргізіп жүрген азаматтардың барар жері бір – полиция бекеті. Қалалық ішкі істер басқармасының табиғат қорғау тобының инспекторы Асылхан Төрехановтың айтуынша, заңға сәйкес құқық бұзушылық тіркеліп, келесі кезекте тергеу амалдары орын алады. Алия Даулет, Ерланбек Саидов, Пернебек Кенжебаев, Нарньюс.